иә, адамзатқа қауіпті қандай да бір жағдай орын алса, біз тілге, дінге, ділге бөліне алмаймыз. Тіліміз бөлек болса да, тілегіміз бір екенін еске алатын кез осындайда. Шүкір, Қазақстандағы ахуал бір қалыпты. 6 адам коронавирус жұқтырған, олар арнайы ауруханада. Науқастармен бірге ұшқан азаматтар карантинде. Осындайда айғар аурудың тәуібі өзі келеді деген қырғыз ағайының мақалы ойға оралады. Бірақ тәуіпті күтіп жату тәуір шаруа емес. Сондықтан ертең еңсең езілмеу үшін бүгін дертке қарсы қарекет қылуға міндеттіміз. Қарапайым дүние секілді көрінеді, алайда артық болмас білгеніміз. Марина Абдулла аурудан қорғанудың қарекеттерін көрсетеді. Назар салайық, үйреніп алайық. Дұрыс тамақтану, күнделікті жаттығу жұмыстарын жасау, көп қозғалыс пен тұрақты түрде су ішу денсаулықтың кепілі. Аталған ескертпелер адамның иммундық жүйесін бір қалыпта ұстап, әртүрлі микробтар мен вирустардан қорғайды. Кез келген вирусты жұқтырып алмау үшін мынадай ережені сақтасаңыз болғаны. Ең бірінші, алақандарыңыз әрдайым таза болу керек. Сұйық сабынды осындай кішкентай ыдыстарға құйып, өзіңізбен бірге алып жүріңіз. Қолыңызды жуған кезде міндетті түрде 20 секунд ысқылауды ұмытпаңыз. Екіншіден, адамдар көп жүретін жерге барарда таза бетперде киюді ұмытпаңыз. Маска иек пен мұрынның үстін түгел жауып тұруы тиіс. Масканы кигеннен кейін оған түйісуге болмайды. Бетперде дымқылданғаннан кейін оны таза қолмен шешкеніңіз дұрыс. Бір қолданылған масканы екінші рет қолдануға болмайды. Жұмыс орнында қолданатын заттарыңызды жиі тазалап отырыңыз. Құрамында 60% спирт бар залалсыздырғыш сұйықтықты жиі қолданыңыз. Вирус көп таралған уақытта қол алысып болмаса, бет сүйісіп амандаспағаныңыз абзал. Көпшілікпен бірге бір ыдыстан тәттілер немесе жаңғақтар жеуге құмарыңыз, бірақ вирус көп тараған жағдайда бұлай істемеген дұрыс. Әдетте вирусты егде жастағы адамдар мен балалар және қант диабетімен қатерлі ісікке шалдыққандар жиі жұқтырады. Ал коронавирустың негізгі белгілері екі апта үздіксіз кеуде тұсының ауруы, бастың ауруы, мұрыннан су ағу, пневмония, безгек, дене қызуының үздіксіз көтерілуі, жүрек қағысының жиілеуі және тыныс алудың бұзылуы. Қолымызды басып жөтелу көпсіміздің әдетімізге айналған, бірақ бұл дұрыс емес. Мұрыннан су кетсе болмаса жөтел қысса, осындай орамалды пайдаланғаныңыз дұрыс. Мамандар ет пен жұмыртқаны пісіріп қуыруды үй және жабайы жануарларға жоламауды ескертуде. Сақтанып жүрек. Марина Абдулла, Олжас Берікбай, мәселе.